өңірдің әлеметтік дамуына өзіндік үлес қосып жүрген жамбылды кәсіпкер соңғы 3 жылда 3 балабақша салды. Никон киім тиімді жобаның барлығын мемлекеттік қолдаудың арқасында жүзеге асырған. Ол кезекті бөбекжайды Шу қаласында салып, тәуелсіздіктің 25 жылдығы қарсаңында ел игілігіне ұсынды. Жаңа балабақша мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде жұмыс істейді. Бұл Жамбыл облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізде ашылған 50-ші балабақша. Ғимарат 150 орынға шақтап салынған. Қазір бүлдіршіндер қабылданып, тәрбиешілер жұмыстарына кірісіп те кетті. Жаңа нысанның ішінде мектеп жасына дейінгі балаларды оқытып, тәрбиелеуге қажеттінің барлығы бар. Музыка, спорт, ойын залдары мен алаңдар қарастырылған. Мектепке дейінгі мекеме қызмет үшін ата-аналар әр балаға 10 000 теңге көлемінде төлейді. Ал қалған бөлігі бюджеттен бөлінеді. Бұл тиімді әрі пайдалы бизнес. Балалар біздің келешегіміз, болашақта еліміздің ертеңі үшін жұмыс істейтін осы бүлдіршіндер болады. Сондықтан барынша дұрыс тәрбие беріп, білімді ұрпақ дайындауымыз қажет. Өз басым қаражатты осындай игі іске салғанды жөн көрем. Балабақшамыз кішкентай, мебельдеріміз өте ескі болатын. Қазір аралап көріп, өте қуаныштымыз. Қазіргі заманымызға сай. Осының бәрі президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлының бағдарламасы бойынша, балапан бағдарламасы бойынша жасалып жатқан істеймін. Жалпы Шу ауданы бойынша 943 бала кезекте тұр. Оның 700-ге жуығы қаланың кішкентай тұрғындары. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, Хабар 24.